Жаңа энергия, жаңа экономика. Бүгін осында яуқымды тақырып шеңберінде Елордада 10-шы Астана экономикалық форумы басталды. Шараға 100-ге таяу елден делегаттар келген. Қатарында Питер Томсон, Али Себа Аль-Мари, Йохан Бертман сынды әлемге әйгілі экономистер мен бизнесмендер. Нобель сыйлығының лауреаттары және белді саят тұлғаларда бар. Қазір жаһандық экономика, саясат, инвестиция тақырыптары бойынша 20-ға тарта панельдік сессия жүріп жатыр. Форумнан тікелей байланысқа тілшіміз Құралай Пионер шығып тұр. Құралай, жиын барысын баяндасаң. Я студия Рахмет, қазір негізгі жиынның талқылау кезеңі басталып кетті. Мұнда шамамен 20-ға жуық әртүрлі тақырыптар бойынша сессиялар ашылған. Онда қозғалып жатқан мәселелерде кең ауқымды. Бұл экономикадан бастап, экология, инвестиция, жалпы валюта нарығын реттеу, әлемдік жаһандық технологиямен экономиканы, энергетиканы, экономикамен байланыстыру тақырыптарда қозғалып жатыр. Сондай сессиялар Олардың бірі қазір ашық экономика тақырымында өтіп жатыр. Біз осы жағынан Аида Айдарқұлова мен Сорос Қазақстан қорының бағдарламалар директоры Аида Айдарқұлованы сөзге тартпақпыз. Аида ханым, жалпы айтыңызшы, ашық экономиканың Қазақстанға қаншалықты деңгейде Қазақстанда? Және жалпы бұл форумның бізге берері қаншалықты болмақ? Сұрағыңызға көптен көп рахмет. Ашық экономика Қазақстанның дамуы үшін өте көкейкесті мәселелердің бірі болып табылады. Себебі әлемдік бәсекеге қабілетті 30 мемлекеттердің қатарына кіру үшін Қазақстан міндетті түрде өзінің экономикасын әрі қарай ілгерілетіп аша беру қажет. Сондықтан біз 2016 жылы өзіміздің Сорос Қазақстан қорымызда ашық экономика бастамасын жарияладық. Міне осы бастамамен бірге 10-шы рет өткізіліп отырған Астана экономикалық форумына келіп отырмыз. Мұндағы негізгі мақсатымыз әріптестермен кездесіп, өзіміздің бағдарламаларымыз жөнінде айтып, және ары қарайғы әріптестікті дамыту болып табылады. Жалпы, сіздің ойыңызша, бұндай форумдарды өткізуден біз қандай тәжірибе алуымыз керек? Менің пікірімше, біз өмір сүріп жатқан информациялық дәуірде ең алдымен кез келген қатысушы бір-бірімен ақпаратпен, мәліметтермен бөлісу керек. Себебі күнделікті дамып жатқан өмір, дамып жатқан қарқынды, дамып жатқан ғаламдық өзгерістер, біз олардан шет тұра алмаймыз. Сондықтан ең бірінші мәселе тәжірибемен бөлісу, мәліметтермен бөлісу. Ал ашық экономика бастамасының, біздің қорда істейтін бастаманың негізгі мақсаты адамның құқықтарын және мүдделерін толыққанды қамтитын экономикалық реформаларды әрі қарай ілгерілету болып табылады. Инклюзивтік экономикалық реформаларды елімізде жүргізу болып табылады. Осы жағынан Қазақстан Республикасының үкіметіне және басқа да сарапшыларына барша қарқынды көмек көрсетеміз бе деп отырмыз. Сұхбатыңызға рахмет. Жалпы айта кетсек, бұл жолы биылғы 10-шы Астана экономикалық форумына шамамен 100-ден астам елден 5000-ға тарта қонақтар қатысып отыр. Олардың қатарында тіпті бірнеше мемлекеттің экс-президенттері, премьер-министрлері, үлкен компаниялардың топ-менеджерлері, сондай-ақ Нобель сыйлығының иегерлері де бар. Сондай-ақ біздің үкімет кабинетінің барлық құрамы да осы жерде жүр. Негізі форум 2 күнге жалғасады, ал ертең жиынға елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қатысады деп күтіліп отыр. Онда негізгі баяндама жаңа энергетика, жаңа экономика тақырыбында өрмек. Біз форумды ары қарай бақылайтын боламыз, сондықтан медиа ақпарат әзірге осы. Студия тізгіндеріңізде. Толымды ақпараттарына рахмет. Құрметті көрермен, бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Құралай Пионер болатын. Айта кетейін, форум барысында көтерілген өзекті мәселелер жайлы біз